Елордалықтар Қостанай облысындағы су тасқынынан зардап шеккендер мен құтқарушыларға гуманитарлық көмек жинап жатыр. Жүк көлігінде жылы киім, резинке етік, рация мен құтқару жұмыстарына қажетті заттар бар. Қаражатты қарапайым тұрғындар бірлесіп жинаған. Құтқару жұмыстарына қолғабыс ету үшін Астанадан арнайы барып жатқан азаматтар да бар. Дәл қазір әріптесім Аида Ахметбек гуманитарлық көмек жинайтын орындардың бірінен тікелей қосылымға шықпақшы. Аида, қайырлы күн. Альбина, біз дәл қазір Елордадағы Тілендиев көшесінің бойында орналасқан гуманитарлық көмек жинайтын орындардың біріндеміз. Мұнда кез келген адамның әкеп тапсырған заттары қойылып, Қостанай облысындағы су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға жіберіледі. Бұған дейін де бірнеше жүк көліктері өңірдің әртүрлі ауылдарына жөнелтілген еді. Еріктілер саны аз емес, қайырымды іске кәсіпкерлер, қала тұрғындары және ұйым өкілдері де қолдау көрсетіп жатыр. Дәл қазір менің жанымда қайырымды істің ұйымдастырушыларының бірі Берік Айтенов мырза тұр. Жалпы гуманитарлық көмек жинау жұмыстары қалай жүріп жатыр? Қазіргі таңда осы 2-3 күннің шамасында 10 шақты жүк көліктері аттандырылды. Оның сыртында жаңағы 1-2 фурамыз кетті. 10 шақты газеліміз кетті. Енді бүгінгі таңда міне бүгін тағы да 7-8 газель тиеліп жатқан жайы бар. Оның ішінде жаңағы осы жерде халықтың қолдауымен жан жақтан келіп жатқан, ол жалғыз Қостанай облысы Торғай өңірінің азаматтары емес, жан жақтан келіп жатқан осы кісілердің қолдауымен жұмыла көтерген жүз жеңілдейді. Оның ішінде жаңағы күректің сабы бар, аяққа киетін резинке етігіміз бар, жаңағы тамақ жайы бар, жататын орындардың жаңағы матрасы бар. Қоғамға қажетті заттардың бәрі қазір жөнелтіліп жатыр. Тамаша, істеріңізге береке берсін. Альбина, мендегі бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Аида.